Астана операның камералық залында Сергей Рахманиновтың 145 жылдығына арналған «Көктем сулар» атты концерт өтті. Әйгілі композитор, пианист әрі дирижердің жауқарлары елордалық вокал және аспаптық жанр шеберлердің орындауында шырқалды. Не каждый вокалист может исполнить. Керемет пианист бола тұра, композитор өзінің вокалдық лирикасында фортепианоның асабай, әсерлі әрі көп қырлы партияларына айрықша көңіл бөлген. Осының бәрі в «Молчании ночи тайной», «Весенние воды», «Диссонанс», «Вокалист у моего окна» және кештің қанықта қызықты бағдарламасына енген өзге де шығармаларда толықтай көрініс тапқан. В эти произведения, наверное, нас это и увлекает. Сергей Рахманиновтың шығармаларын әрбір вокалшы орындай бермейді. Олар өте күрделі. Оның шығармаларында көп энергияны талап ететін лирика мен экспрессия бар. Композитордың қосқан сол экспрессиясы мен эмоциялары орындаушыларды қатты қызықтырады. Бүгінгі күннің ерекшелігі мен үшін Сергей Рахманиновтың «Диссонанс» деген романсын орындаймын. Ол қателеспесем де болады, Астанада бірінші рет орындалатын шығар. Өйткені мен өзім естіп көрген жоқпын, және де мынау ойнап жүрген пианистерден бірінен сұрадық. Астана операның театрының өзінде енді бірінші рет орындалады «Диссонанс». Өте күрделі шығарма, күрделі жазылған, диапазоны екі октаваға, төменгі октаваның си нотасымен жоғарғы екінші октаваның си нотасын қамтиды. Концерттің аспаптық бөлігінде Чайковскийдің құрметіне памяти великого художника атты фортепиано, скрипка және виолончельге арналған элегиялық трио ре минор ұсынылды. Бұл туынды камералық жанр үшін ерекше үлгідегі ауқымдылықты, сонымен қатар суырып салма элементтері мен толық драмалық ойдың барын сипаттайды. Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінде Санкт-Петербордық суретшілер Екатерина және Константин Грачевтардың көкейкесті реализм атты көрмесі ашылды. Экспозицияға суретшілердің 60-қа жоқ кескіндемелік және графикалық жұмыстары қойылған. На этой выставке собраны работы за... Бұл көрмеде соңғы 10 жылда болған түрлі жобалардан жинақталған жұмыстар қойылған. Менің шығармашылығымдағы бағыттардың бірі натюрморт болып табылады. Бұл менің ең сүйікті жанрым. Ол арқылы көптеген ойды жеткізуге болады. Суретшілердің өздеріне ғана тән стилі қалыптасқан. Константин кескіндеменің барлық жанрын, адам эмоциясының көріністерін және композициядан, суреттен, колориттен, образдан тұратын картинаның базалық құрылымын өзіне бағындырып алған. Көрмеге қойылған пейзаждар мен натюрморттарынан әлдебір ерекше құпия ойды тауып алуға болады. Представлены мои пастельные пейзажи. Менің Константиннан жалғыз ерекшелігім ол пастельдік пейзаждарым. Себебі мен көбіне осы жанрда ғана жұмыс істеймін. Қазақстанның таулары маған Тибетті еске салды. Мен осында қайта келіп қуана сурет салар едім. Вернулся, пописал здесь. Екі суретшінің бірлескен жобасы бәрінен де бұрын кәсіби шеберліктің, көрмеге қойылған туындылардың сұлулығы мен мән мағынаға толы екендігін көрсетеді, дейді көрме жетекшісі Мария Капелеович. Жамбыл атындағы филармонияның үлкен зал сахнасында Азияның алтын дауыстар атты вокалдық кеш өтті. Концертте Өзбекстанның белгілі опера әншілері өнер көрсетті. Сегодня мы встречаем гостей из... Бүгін біз бауырлас елдің халық әртістерінің өнеріне куә боламыз. Концерт екі ел арасындағы байланыс пен Наурыз мерекесіне арналады. И братским нашим взаимодействием. Сахнада ТМД және Еуропа елдер арасында сұранысқа ие тенор Рамиз Усанов, Әлшер Навай атындағы үлкен театрдың жетекші солисі Самандар Алимов және Федор Шаляпин атындағы қордың арнайы үздік бас сыйлығының иегері Султанбек Абдурахимов өнер көрсетті. Ал Қазақстанның атынан жас вокалшы, көптеген халықаралық байқаулардың лауреаты Мәдина Оразбай шықты. Мне больше нравится «Бул-бул». Кеш соңында біз барлығымыз бірге травиатадан үзінді орындаймыз. Маған негізі Латиф Хамидидің «Бул-бул» шығармасы ұнайды, себебі ол өте әдемі ән. Және оны алғаш орындағандар Күләш Байсейтова мен Бибігүл Төлегенова болды. Күләш Байсейтова и Бибігүл Төлегенова. Солистердің музыкалық сүйемелдеуін Ерболат Ахмедияров жетекшілік еткен мемлекеттік академиялық симфониялық оркестр қамтамасыз етті. Көктемнің келуіне орайластырылған концерт екі елдің шығармашылық өкілдерін біріктіретін достықтың символына айналды, дейді ұйымдастырушылар.